2026 жылдың 1 қаңтарынан бастап жаңадан өзгеріс болайын деп жатыр. Видеоны толыққанды аспай көріп алыңызшы. Өте пайдалы ақпарат. Мен 2026 жылы салық кодексіне қандай өзгерістер болады, соны жалпақ мен түсіндірейін. 20 жылдан бастап үй сататын болсаңыз, оны сатып алған үйіңіз 2 жылдан аспаған болатын болса, сатып алған уақытыңызға 2 жылдан аспаған болса, және сатып алған баға мен сататын бағаның айырмасы бар болатын болса, яғни табыс алып тұрған болсаңыз, сол табыстан сіз 10% төлейтін боласыз. Бұрын бұл 1 жылдың ішінде, егер сіз 1 жылдың ішінде сатып алған болып, 1 жылдан кейін сатып алсаңыз, онда салық төлемейтін едіңіз 10%. Ал енді сол 1 жылды 2 жылға созып тастады. Яғни сіз 2024 жылы үй сатып алдыңыз да 2026 сатайын деп жатсаңыз, 2 жыл өтпеген болса, онда сіз 10% салық міндетті түрде төлейтін боласыз. Осыны абайлаңыздар. 1 жыл өтіп кетті, мен енді салық төлемеймін ғой деп сатып жүрмеңіздер. Ертең налогыдан сізге налог келіп тұрады, соның бәрін төлеу керек болады, достар. Осындай өзгеріс. Ал егер үйдің құны 35 миллионнан астам болып жатса, онда сіз 10 емес 15% төлейсіз. Осында ескере кетіңіз. Яғни сатып алғаныңызға 2 жыл аспаған болатын болса, оны 35 миллионнан қымбатқа сатып алсаңыз, ол кезде сіз табыстан 15% салық төлейтін боласыз. Осыны біле жүріңіз.